Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Біз бүгін табиғаттағы және тірі ағзалар мен адам тіршілігіндегі химиялық реакциялар атты тақырыпты қарастырамыз. Бұл сабақтың мақсаты табиғатта, тірі ағзаларда, адам тіршілігінде өтіп жататын саналуан химиялық реакциялардың маңыздылығымен және әртүрлілігімен танысамыз. Жаңа тақырыпты бастамас бұрын өткен білімді еске түсіру мақсатында Венн диаграммасына берілген физикалық және химиялық құбылыстарды бөліп орналастырайық. Судың булануы физикалық құбылыс, себебі су буланған кезде су молекуласы бұзылмайды. Шегенің таттануы химиялық құбылыс, оны біз шегенің түсінің өзгерісінен байқаймыз. Сүттің ашуы химиялық құбылыс, себебі ашып кеткен сүт бастапқы қалпына келмейді. Бордың үгілуі физикалық құбылыс, ол кезде бор тек қана пішінін өзгертеді. Ағаштың жануы химиялық құбылыс, жанған ағаш мүлдем басқа зат күлге айналып кетеді. Темірдің иілуі де физикалық құбылысқа жатады, себебі темір иілген кезде қасиетін емес, тек пішінін ғана өзгертеді. Ал енді осы құбылыстардың ортақ ұқсастықтары заттар өзгеріске ұшырайды. Енді жаңа тақырыбымызға кірсейік. Табиғатта көптеген химиялық реакциялар жүріп жатады. Ол реакциялардың ішінде тірі ағзаларға пайдалысы да бар, зияндысы да бар. Соның ішінде бірнеше ең маңызды деген табиғи химиялық реакцияларға тоқталайық. Олар фотосинтез, тыныс алу, шіру, тотығу, жану және қышқыл жаңбырлар. Осы құбылыстардың әрқайсына жеке-жеке тоқталатын болсақ. Алдымен фотосинтез құбылысынан бастайық. Фотосинтез құбылысы сендерге биология пәнінен де өте жақсы таныс. Фотосинтез кезінде жасыл өсімдіктер ауадағы көмір қышқыл газын сіңіріп, тамыры мен суды сіңіріп, және күн сәулесі энергиясын пайдаланып, органикалық зат глюкозаны жасайды. Сол кезде көп мөлшерде ауаға оттек газы бөлінеді. Осы құбылыстың тіршілік үшін маңызы өте зор. Адамзат бұл фотосинтез процесін зертханада жасап көрген жоқ, бұл болашақтың еншісінде болуы мүмкін. Тыныс алуда химиялық құбылысқа жатады. Тыныс алу кезінде тірі ағзалар оттек газын сіңіреді де, глюкозамен әрекеттескен оттек көмір қышқыл газына және суға айналады. Осы кезде көп мөлшерде энергия бөлінеді. Ол энергияны тірі организмдер әртүрлі тіршілік мақсаттарына қолданады. Табиғи құбылыстарға шіру де жатады. Шіру құбылысы азық түлікті, жеміс жидектер мен көкөністерді сақтау кезінде көп зиянын тигізеді. Бірақ шіру құбылысының табиғаттағы зат айналымы үшін орасан зор пайдасы да бар. Шіру кезінде күрделі органикалық заттар микроорганизмдер қатысында оттекпен әрекеттеседі. Нәтижесінде тіршілігін жойған организмдердің құрамындағы нәруыздарды өсімдіктер сіңіре алатындай қосылыстарға айналдырады. Осылайша қоршаған орта қалдықтарынан ұдайы тазарып отырады. Тіршілікті алуан түрлі ететін тағы бір химиялық құбылыс – жану. Жану кезінде заттар оттегімен әрекеттеседі және жылу мен жарық бөлінеді. Сендер түрлі заттардың жанатынын көріп жүрсіңдер. Көмір, табиғи газ сияқты отынның жануы кезінде су мен көмір қышқыл газы және тұрмыста ас әзірлеуге, жылытуға қажетті жылу көп мөлшерде бөлінеді. Заттар оттекпен әрекеттесу кезінде жылу мен жарық бөлінбей жүретін химиялық реакцияларда бар. Мұндай құбылыс тотығу деп аталады. Сүттің немесе шырынның ашуы тотығуға мысал болады. Заттар тотыққан кезде көп мөлшерде жылу бөлінеді. Тотығу кезінде бөлінетін жылудың тіршілік үшін маңызы жоғары. Алайда тотығудың зиянды жағы да жоқ емес. Оған металдардың таттануы мысал болады. Темірден жасалған бұйымдар оттекпен әрекеттесіп және ауадағы ылғалдың әсерінен темірдің үш валентті гидроксидіне айналады. Нәтижесінде темірден жасалған бұйымдардың сырты қызыл қоңыр түсті қабыршақпен қапталып, біртіндеп жемірілуге ұшырай бастайды. Осылайша халық шаруашылығына орасан зор зиянын тигізеді. Тағы бір алаңдататын қазіргі замандағы құбылыс ол қышқыл жаңбырлар. Қышқыл жаңбырлар атмосферада қайдан пайда болады? Өндірістерден, автомобильдерден бөлінген органикалық отын түтінінің құрамындағы күкірт және азоттың 4 валентті оксидтері атмосфера құрамындағы су буымен әрекеттесіп, қышқылдарға айналады. Ол қышқылдар азот қышқылы және күкірт қышқылы болуы мүмкін. Осы қышқылдардан құралған жаңбырлар жер бетіне қайтадан жауып, тірі ағзаларға және қоршаған ортаға орасан зор зиянын тигізеді.
Мына суреттен қышқыл жаңбырдың әсерінен мүжілген мәрмәр мүсіндерді көріп тұрсыңдар. Ал енді келесі суреттен қышқыл жаңбырға дейінгі мүсіннің қалыпты пішінін, ал екінші жандағы суреттен қышқыл жаңбырдан оның қалай бүлінгенін байқап отырсыңдар. Сонымен қатар қышқыл жаңбырлар жасыл өсімдіктерге, соның ішінде орманға да орасан зор зиянын тигізетінін мына суреттен байқап көруге болады. Енді бізге сабақты бекіту мақсатында бірнеше тапсырмалар мен өздік жұмысты орындау керек болады. Сол кезде сүйенетін бағалау критерийлері мен дескрипторларды ұсынамын. Критерийлер: табиғатта және тірі ағзалар тіршілігінде химиялық реакциялар жүретінін білу. Дескриптор: химиялық реакциялардың түрлерін ажыратады. Әр дұрыс жауапқа 1 балл. Химиялық реакциялардың маңыздылығын түсіне алады. Бұл келесі критерий. Бұған дескриптор химиялық құбылыстардың пайдасы мен зиянын анықтайды. Бұл жерде де әр дұрыс жауапқа 1 балл. Ендеше жаңа тақырыпты бекіту мақсатында бізге біліміңді тексер деген тапсырма берілген. Ол үшін осы тестті орындайық. Бірінші сұрақ: өсімдіктердің ауадағы көмір қышқыл газын сіңіріп, оттек газын бөліп шығару процесі деген сұрақ. Бізге А тыныс алу, Б фотосинтез, С тотығу, Д шіру деген нұсқалар берілген. Бұл нұсқалардың ішінен біз дұрыс жауап ретінде фотосинтез деген Б нұсқасын таңдаймыз. Екінші сұрақ: заттардың оттекпен әрекеттесіп, жылу және жарық бөлу құбылысы, тыныс алу, жемірілу, жану, тотығу деген нұсқалар берілген. Бұл сұрақтың жауабын біз жақсы білеміз. Бұл сұрақтың жауабы жану деген С нұсқасы. Үшінші сұрақ: күрделі органикалық заттардың микроорганизмдер қатысында оттекпен әрекеттесуі, жану, тотығу, фотосинтез, шіру нұсқаларымен берілген. Бұл сұраққа біз дұрыс жауап ретінде Д нұсқасын таңдаймыз. Төртінші сұрақ: заттардың оттекпен әрекеттесуі нәтижесінде жылу мен жарық байқалмай, баяу жүретін реакциялар. Бұл жердегі нұсқаларымыз фотосинтез, тыныс алу, тотығу, қышқыл жаңбыр. Бізге дұрыс жауап ретінде С тотығу деген нұсқаны белгілеуіміз керек. Бесінші сұрақ: қышқыл жаңбырдың пайда болуының негізгі себептерінің бірі атмосфера құрамындағы қышқыл ерітіндісінің болуы, атмосфераның күкірт және азот оксидтерімен ластануы, көмір қышқыл газының мөлшерінің көбеюі, қоршаған ортаның қатты қалдықтармен ластануы деген нұсқалардың ішінен дұрыс жауап ретінде біз Б нұсқасын, атмосфераның күкірт және азот оксидтерімен ластануы деген нұсқаны белгілейміз. Ендеше келесі тапсырманы орындайық. Бұл тапсырма өздіктерінен орындауға арналған ерекше сөз жұмбақ деп аталады. Ерекше деп аталған себебі: бұл жерде сөз жұмбақтың жауабы шешіліп тұр. Бұл сөз жұмбақтағы ұғымдарды біз соңғы тарауларда қарастырғанбыз. Сондықтан да осы сөздерге және осы ұғымдарға өздерің сұрақ қойып көріңдер. Ал ерекше түстегі торшаларда қышқыл жаңбырдың алдын алу үшін өндірісте қолданылатын скруппер қондырғысының атауы көрсетілген. Енді үйге тапсырма: күнделікті өмірде болып жатқан құбылыстарды ата-аналарыңмен бірге зер салып бақылап, олардың арасынан химиялық құбылыстарды болжау күнделігіне жазып, себебін анықтап көріңдер. Бұл күнделік екі бағаннан тұрады. Бірінші бағанда қандай химиялық реакцияны байқадың, екіншісіне қандай дәлелің бар дейді. Мысалы, тотығу деген химиялық реакцияны байқасаң, оған дәлел ретінде картоп біртіндеп қарайып кетті деп дәлелді жазып қоюға болады. Осы сабақты дайындау барысында мына ресурстар қолданылды. Осымен сабақ аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.